сон қанша болады олар? Мына кеше қара кеп бағдарламасында жан мен тән деген болды. Қазақстан деген жаңа телеграмма өзгертті ғой латынша. Оның жүргізушісі кім? Бейсен Құранбек. Бейсен Құранбек деген. Сосын соған тағы қатысты кім бар? Ғылый атын жаңағы мақала жазып жүрген Мұхтар Шахановтың орынбасары. Қазір атын есіме түседі. Сосын тағы бір дінші бар. Сосын тағы бір сол енді саясаттанушы бар соларды енді. Бұлар енді осы қазақтың айналып келгенде жанын, қазақтың осы бүкіл осы ғылымының жанын түсінетіндер деп алып келген ғой енді. Қалған енді отырған көрермендерім бәрі енді қалай болса солай әйтеуір қызық үшін, өздері көрініп қалу үшін, тыңдау үшін келгендер өзі солай қылып түсіреді да. Бұл жерде кеше соны әңгіме қылды енді. Оны алып та бір Маңғыстаудан ба бір жаңағы бір еркек бала кезінен құмар болған екен жаңағы теңізге кемеші болуға соны ақыры сөйтіп жүріп сол әйтеуір үйінде қиындық болған сонан ғана көрсеткен әйтеуір соның кемеші қасын жас болса да алып кеткен соның өмірін көрсетті сөйтіп жүріп тоғыз балалы болған 30 немересі бар екен 32 ма немересі бар екен соны ең соңында енді қазір енді міне мына зейнеттемін денім сау деп енді жан менен тән дегеніміз осы яғни қазақтағы деп сөйтіп сол үлгісі мінекей осы деп бұл енді айналып келгенде кеше біздің елбасымыздың жолдауына қарай жасалып жатқан қадамдар ғой бірақ кеше сол анау айтқан сұхбатқа қатысқан соны баға бергендердің бәрі айналып келгенде өздері сол жанмен жанды білмейтіндерін көрсетті да біреу ғана ұрық туралы айтып кетті ұрық деген мынандай ұрық деген жан деген мысалы айтып отыр да жаңағы діншіміз үлкен кісі ғой оған саясаткердің бәрі ол осы деген мінекей осындай жаңағы адам адал еңбек етсе бала шаға өссе міне жанның сол енді көрінісі осы деп міне осыдан артық мінекей ең жоғарғы дәрежесі осы деп бірақ ол осының бәрі айналып келгенде біздің жан ғылымымызды дұрыс көрсете алмау жан егер біздің жандық болса жанның жоғарғы дәрежесі кім дейтін болса абай жанның жоғарғы дәрежесі меңгерген кім дейтін болсаң шәкәрім атамыз жанның жоғарғы кім дейтін болсаң ол мәшһүр жүсіп атамыз мінекей жанның жоғарғы дәрежесі қазіргі күнде әйелдер мына өмірден өткен айша анамызды қазір енді періште өткен дейді ғой жоғары бірақ жан ол ең соңғы дәрежесі еркектен бейнеленеді әйел онсыз да ай жанның негізі әйел жан қуатын көндіруші болғанмен де и оның әйел адам сол жан қуатының өндіргеннің нәтижесі күйеуінен көрінеді да қазіргі сол абай шәкәрім атамыздылардың осындай жанды болуы жоғары дәрежеге жетуі сол анасынан жұбайларынан мінекей соны абай атамыз өзі айтқан атадан алтау туғанмын анадан төртеу туғанмын жалғыздық көрер жалғыз жайым жоқ сол жалғыздық деген адамды екі түрлі болады сол құранда айтқан сендер менің алдымда жалғыз жалғыз келесіңдер деп жанды біз ойлаймыз енді жан деген ол мал сияқты жаңағы мал сияқты болады ғой хайуани жан анау жан мынау жан деп айтып отыр дұрыс бәрінде жан бар жансыз нәрсе жоқ жансыз нәрсе мынау тек мынау осы тұрған мына біздің қатты нәрселердің бәрінде ғана жан жоқ та қалған ағаш болсын өсіп жатқан өліп жатқан көбейіп жатқан нәрсе бүкіл жаратылыстың бәрі жанмен көбейді жансыз нәрсе жоқ бірақ ең соның жанның жоғары дәрежесі адамда тұр адам сондықтан енді сол жоғарыдан алла тағала төменнен жоғары қарай емес бізде жоғарыдан төменге қарай көтереді алла тағала жоғарыдан төмен яғни жанды алладан жоғары жанды береді де содан қарай соған палуандар бейімделеді әйтпесе заманда біз құрып кетер едік та бізге қазіргі осындай осы заманға сәйкес болып жатқанымыздың бәрі неден бізге алла тағала сол жанды берген жоғары жиіптегі жанды берген ол жанның өзінің ақпарат алатын енді жиілігі бар қазір балдарды қарасаң балдарымызға қарасаң ол мынау біз білмейтін нәрселер құмар да қайдан неден құрам жан құмарлығы деген сол да ол өйткені онда жанда екеу
Бір жан болады, ол ағасы, екінші жан болады, ол інісі. Інісі бардың танысы бар дейді, яғни бүкіл біздің таныстап, өмір, тәнді, қамтамасыз етіп тұрғанымыз сол іні жан. Ол алдаудан тұрады. Соны Абай атамыз айтқан, күшік асырап итектің ол балтырымды қанат деген. Қараш, ол деген сөз, сол інісі деген бәрімізде сол. Ялмаса әйел сол күшігінің атын өзі қаншыққа айналды деп. Өйткені аға жанды тыңдау керек. Ол аға жан не? Аға жанда ол баспен байланысты, мінекей баста шар болу керек. Соң Құранда айтқан, Иса пайғамбарды өмірге келтіреді, олар шарларын сал дейді. Біздің шарымыз сыртымызда мінекей. Баста шар болу керек. Сол шарына үнжілдеді. Шарларын салды дейді. Сен ол өзің Мұхаммед пайғамбар алдарында жоғадың, қасында жоғадың, басты шығыста жоғадың деп, ең құпия сондай аят бар, оны да кейін тарқатамыз. Сол жанға қызметші еліне, қызметші төрт жынды беріп қойған Алла тағала. Жын, жанның қызметшісі. Бізде сегіз жын бар. Сол жанға қызметші. Ол сол төрт жынды беріп қойған ол біздің мына ойлау, көру, есту, сөйлеу қасиетіміз. Міне баспен байланысты. Осы көріп, ойлап, сөйлеп, дұрыс ұлатын болсақ, біз аға жанды өсіреміз де, соны орнына қайтарамыз, қоштасамыз. Ең төменде алып, төменге алдауды бағындырып қойған. Яғни, бес қуаттан тағы біз іні жан өсіреді. Соны Абай атамыздан, бес қуаттың бәрі де өнерге салар болсын, өнер ақылы. Мына саусақпен, біздің өнерімізбен, сонда егер де біз мына өнерді меңгермесек өзімізге лайық, біз ойлау қабілетіміз төмендейді, сол жанды өлтіреміз. Қазір бәрі жеңіл тұрмысқа құмар ғой. Сол осы негізгі сол айналып келгенде нәпсі, бұны айтады да жаңағы үш ақ түрлі болады дейді. Нәпсі деген сегіз түрлі болады. Үш түрлі болмайды, сегіз түрлі болады. Өйткені сенің ойлауың өзі нәпсі ғой, нәпсімен байланысты. Сенің көруің өзі нәпсімен байланысты. Мысалы сол діншілер не айтты? Сенің сөйлеуің өзі нәпсімен байланысты. Сен нәпсімен сөйлейсің да? Ақылды алып тастасаң болды мінекей. Сенің көруің нәпсі әйелдер. Оны ажырап кетті ғой. Енді ғана қосылды. Соны ата жолын екенін білмей қалып. Ата жолы кетті сонымен. Бірте-бірте бізде ғана қалған екенде оны өзіміз кейіне түсіндік. Бізде бастан айтатын мына мәсі соғыс болды. Әйелдермен. Әйелдер бұлай қысқа жең осындай киетін ауылғы. Соғысын ол қасымызда бір дүкенде осындай сатады деп біздің әйел шығарды. Ана дүкенде деген тамаша қалат сатып алды. Мынандай. Соны алып сол дүкеншіге барып ұрыстым ба енді? Айнан енді бұны да әкеме енді. Енді әкелетін болсаң екеуін. Әкеме бұл жерге деп. Ал кейін орта келгенде сөз жерін барып киіп та. Анау тозаң соған келді. Соғысын сендер жеңдерін түсін десем. Айтады аға сіз ыдыс жуып көріңізші өзіңізбен жеңіңізбен. Сөйлейтін да. Онымен әйтіп сөйте жең жабылды. Оның бәрі жабылды да енді аяққа мәсі деген шықты. Маған аянмен көрсетеді. Ал айттым енді осы үлкеннің біреуін ғана кимейсіңдер қалған кезінде. Сол кезде бір мектеп директоры болған үлкен аққуымыз болды. Сіз ба жоқ мен көрім мәсі киіп жүрмін деп ақы сол кетті шыныменен. Бірінші сол кетті. Соны алғи мәсі киіп өйткені ол кезінде ол бұрынғы ана қызметтестеріне барады міндетті мәсіні шешеді. Оны киген болмайды ол. Мәсіні шешсін ба сен шешпеуің керек оны. Сен ресторанға бардың деп осында осындай жағдай болды. Кезінде мына көбісі ақ болды дегендердің бәрі кәдімгі ордақ әп әдемі киініп кетті. Сыртқа шығады шалбар киеді. Я болмаса ресторанға барғанда жалаңбас жүреді. Сөйтіп жүріп бәрін құртып алды. Алланың берген нұрын сөйтіп шашып жіберді да ібліске жалғап жіберді. Содан басталды ал жарайды айтып мәсі де айқай қарағым айқайынан кейін сөйтіп бізді келтірген екен да сонымен жоғалтқан жоқпыз мына үн тұрды құран үні жалғанды кете берді онан кейін енді мойын жауы деген басталды жаппай мойын сені қайта айта бер тартып жүрміз ғой кім жауып жүр дейді да ата жолын қараса енді анау мәдина деген сандуғаштың кәрәматтар жүр ғой дейді да олар тартпайды сен неге бізге осындай мұқтаж болатын енді маған ескертіп алды мойынсыз болмайды деп сөйтіп жүргенде алғашқы мен құдайдан сұрадым ол да бір жаным жатыр бір күні қарасам қап деп жатыр жаңағы үйдегі үлкен әйел не болды деймін ал ана қап деп жатыр оянбады да сол киініп жатқан аяғыма түртіп жібердім мен оянып кетті не болды десем уф дейді не десем мойныма келді жылан оралып жаңағы үлкен ұлдың атынан ата батыр екен да шақырып көмектесіп соны бүйтіп жатыр да соны мойнына оралып қылғындырып жатырмын ғой уф дейді оятқанғандай жақсы ой мен неге шақырмады қасымда тұрмын ғой оята саламын ғой деп
Сонан не, шамалдан қарасын, бір жарты сағат өткен жоқ, осы майра құсап киініп алды. Сосын айттым, жараспайды деді, мынаны таста деді. Жоқ дейді, мана қорқады, мен та қоймайды соңнан қалып, әлдім бексін деймін ғой. Жараспайды мынаны қаласай ішін, кемпір қалып көрдің ғой деп. Жоқ, мен жан ұрылады дейді. Сонан сен көр, мен көр, мана ораманы шешпейтін болды да. Бұл да бір жақсы болды міне. Бірақ ана жеңіл деген қиын, ана қарап отырамын, ана жеңді ыдыс жуды ма, сол қалып көшеде жүреді да, сосын айқайлаймын шығып, қайт, қайт, не, ана жең, жең, жең деп. Сені атын осындай болды, ол тағы да болды міне, осындай общем остановка деп, ай, батаға шығармаймын деймін де болды. Ана бір ауыз орысша айттым болды қосын деп. Онда екі жылдан өстіп өстіп біз сақтап осында келіп, мінекей мына Айнұрменен Бағдат жалғастырды да. Енді олар алды да, енді ол әрі қарай енді мүмкін емес болды. Өзіме қарсы шықты да. Сен деген ата жолын адастырып жатсың деп. Қалай адастырып жатырмын мен айналайын. Сендерді осы жетелеп, айтып, мен арқылы жетеледі құдай десем, жоқ, сенікі дұрыс емес деді да. Сосын басталды, ол біркіштік келді ма, болды. Арам қасырайды ғой енді. Сосын қашып кеттім астанаға қарай. Міне осы астанаға келіп, сол ана Бағдатпен екен айтады, екі жыл жүрдік олар. Сол кезде айтатын тұғын, қайда дейді дедім, көрсетті өзім маған дейді. Дұрыс емес деймін, бата бермейсің деп, үн керек деп. Ақыры әдеп шыққан кезде барып түсіндім, ә, міне үн міне осы деп. Бағдаттың өзі де түсінді. Ал бір шығында бір үн деген мына қажатын нәрсе екен ғой деп. Міне үнді сол ұстап қалдық та, сөйтіп сөйтіп келіп әйтеуір осы ана фируза деген болды да, енді ол мына фируза гүлмиралар олар кейін мен отырғалы қосарып отырған айтамын, алла тағала ылғи ақсақ тоқсақты маған жинап берді ау деймін да, кейін айтамын осы кешіріңдер дұрыс екен деп. Сендерді мен шығарып соны үйренуім керекпін ғой, тәжірибе солай болды. Олардың бәрі көбісіне сен ана кетіп қалған дұрыс меңгермеген солар да енді анау ана гәрімет ауылдың қасында жүріп 80-90 алып осындай гәрімет деп ол Айнұр ғана болды да сөйтіп жүрген. Ол әйтеуір өзі көніп келді. Алған басқа әлі гәрімметтердің келгенін көре емес, ол сол гәрімет болып жүрді әлі. Біз осылай біз бата беріп жұртты осы қарт қыламыз деп. Енді қазір енді мына енді осы кеше Қызылордадан барды. Қызылордадан қаншама адам барды, бір қуандым да 16-тай болды. Бәрі енді қойған ғой, бол ана қамшын аламыз да біз керемет доп өтеміз, осындай хикметті сөйтіп барған ғой мына майдан. Енді күліп отырғанда. Сөйтіп барды, олар еді ал қамшыларын алды, бірақ енді сөйткенде өзің бұрын көлеңкелері бар ғой, сол Қызылордаға келерде мәсіні осы жерге дұрыстап отырды. Қызылордаға келген кезде орамалын жапты, мойындарын жапты сол кезде. Сөйтіп сөйтіп келді да, енді ана сасық иіс көлеңкелердің бәрі өздерінің қайттан келген кезде біреуі барды да енді ана рестораннан қалып қойды, құдай тойдан қалып қайттан шештім осын деп алды да, ана көлеңкені өздері кіргізіп алды да, сосын шықты. Немене соншама біз? Бізге неге ана бола қалмады дейді да. Қарашы, сонда сенің ауруың, сенің тағдырың қайттан жазылып жатыр дегенге олар түсінбейді. Ана бұрынғы ауылдың кезіндегі нәрсе ғой, біз ауылдың алдына бардық, мөр алдық та сөйлеп кеткен жоқпыз ба дейді да, қазір сондай болу керек деп. Ондай болмайды ешқашан да. Соны таңертең ұрыстым мынаған. Сен қаншама нәрсеңді осы уақыттан бері жинап жүрген шығарып жатсың, қайта әрқайсысын сен осындай алып келгенде шүкір демейсің да, ертең мынандай жағдай болады дедім. Ертең міне жақындап келе жатыр, осы бәрі малдардың бәріне сендерге беремін. Енді былай болады, сендер Құранды 5 рет оқымасаң қамшы әкелмейсіңдер. Ал не істейсің маған? Осы ондай талап атап қойған, әуелі сен ана мәсіні сен бір жыл киіп иісін шығармай сен келмейсің. Ол өтірік айта алмайсың біз. Міне орамалыңды да киімді де сондай болады мінекей. Осылай қылып талап қоямын, болмаса көлеңке, сен соған үйрен. Құранды оқы, ата жолын тағы да 5 рет оқып шық басынан аяғына дейін, Құранды 5 рет оқып шық, сонан кейін жалғанасың үнге. Оның болса жоқ деп, міне осы соған келіп тірелдік. Сонда қазір Қазақстан бойынша дұрыс бата беретін көп болса бір 40 ел оғана шығады міне. Соған кейіннен көбейеді ғой. Сенің соның алғашқысы байрақ болмады, соған шүкір деу керек қой. Маған жеңілдік берді, шүкір мені тазартып жатыр деп. Жеке бір өзін осы алып осы баптап отырмыз да, сөйтіп отырып айтады, мен қашан қасиет меңгеремін дейді да. Сосын ұрыспай кетесің, бұл қасиет деген ойыншық па, сенің ата тегің тазармай тұрғанда ана қарсылықтан келеді оны. Сен қалай соғасың, сен бір бере салады. Бұрынғы сол ана ақылдың кезіндегі көрсет сол сынақ болып отыр да. Ол кезде бәрі керемет қасиет болып кетті, әулие болып кетті. Сандуғаштан көршіміз бар, кезінде жетелеп сөйтіп жүрген, бір күн айттым, сендер енді жассыңдар дедім бізден гөрі. Менде тәжірибе бар, жазылып жатыр білім. Әйтеуір аруақты жетелеп жатыр, келіңдер үйге келіп тұрыңдар, көршіміз ғой қарама қарсы. Сол тұрғанда жерінде мен алып беріп едім да, соны қоймай жүріп ана көрші болайық сіздердің. Сөйтсем айтады, аға дейді, менің сатым биік қой сіздің дейді да. Не деген сосын, бетіне бір қарадым да қойдым,
сол сатырмен жүр ғой, сол әлі сол сатыр биік қой деп қарап тұр да. Міне осы ғой енді қазір тұрған ақымақтық қана әйелдердің көбісі осындаймен қазір халықты бүлдіріп жатыр да, аздырып жатыр. Қазір бірінші әркім өзінің тағдырын қауып жүру керек. Ең басты нәрсе анау бір неден мынау жүрім ғой ақбола соғылған елде, соған ақбола енді ішінен қарап сама жаңағы шайтанның айласы мықты ғой енді. иә анау кәдімгі ана сеткі бірдеме шықты ғой жез алатын, сол бұрып жетіп берді қарауды, бұрып жетіп берді қарасам жердің бәрі кеп отыр ғой соңы. Сонда орамал тастап андай кір ғой шайтанның айласы әрекеті, біреу кигізді ана біреуді ұстап алды, ана бәрін айтады бәрі о жақсы екен деп лақтыра салады ғой. Мынандай нәски ма деймін ғой, не болды бастарына келіп қалған түсінбейді. енді қара осында жүрген анау сол кімнің фатима деген қасындары бижан да кенжебай да жұмабек те бәрі солардың қасында жүргендер. енді қарап отырсам осылар ордаға жаңа келгенде енді бастап жатыр да. міне ана батадан тыңдап отырсаң енді ғана осы әруақтары келіп кімай кенжебайды қарызымнан құтылып қалдым дейді, жақсы болды дейді. анау әруақ қолдау деген сондай болады. өйткені жалғанды ғой, қатын құран деп жатыр, інісін тауып береміз деген жоғалып кеткен жоқ, кел ол батада шықты, мына інің сенің жаңағы бауырың сені қолдап тұр деп, яғни оны өліп қалған ғой енді. ертең соны көрсетеді көп аруақ көзің қай жерде екенін. осылай осылай бір береке сөйтіп келе береді ғой. енді сен анау кімге бижан айтады маған дейді бата алдым жеті атам көтер деп айтты дейді. сосын көтеріп айтпа деймін ондай, сен қаяқтан жеті ата деп сөйтіп ұрысып едім, оны ашуланып соны ақыры кім оны берді, екінші күні тағы айтты, екінші күні тағы соғыс дұрыс емес айтты ондай дедім. сенің әлі жеті адамын көтердім, сөйтіп жүреді де ол кім деймін, нұрғиса деген деп мен танымаймын дедім оны, нұрғиса білмеймін деп. нұрғиса келіп сөйтсем бұрыннан біледі екенмін деп ауылдың бір жағынан інілерімізді бата бересің ғой, иә сонымен өзі күмәнданып тұратын дұрыс емес ол бата. енді дұрыс қой, енді мысалы сөйтіп сені шығарып қанша адамға шығардың өзің білмейсің ғой, еркексің сен соны өтірік айтайын деп айтып жүрген жоқсың, саған өтірік айтқан жоқ. өтірік айтып ана әйелдер арқылы саған ішкен жеген тамағыңменен сен сөйтіп кете берсең кете берсең анау сол сен іблистің қызметшісі талай адам тағдырын быт-шыты қылып қызмет жасайтын да ең ақырында өзің бақытсыз боласың. міне қазір соны ажырата алмайсың ғой. міне сол қазір сен сияқты көп қой енді, өйтіп міне атадан бата келіп тұрды сөйтіп келіп тұр деп соғып жатыр да. келсін қазір кім рауза да сондай енді осы келді раушанды бәрі соған келгенде осы жақсы болды керемет болып кетемін бірден деді да түсті ғой енді құранның келді. енді мен айттым сынайды ертең дүниемен, қазір алды да енді жұмысы басталды, шүкір жұмысым бар ғой. енді қазір батаға шырақты деген болмайды да. міне ал бата бере шырақа деген ғой, енді сен дүниеңді тастай алмайсың мына жақтан, ал енді көр енді, ал енді құранға жалған, құранға жалғану үшін еңбек ету керек, сен екі күн сайын ең болмаса емтихан тапсырып тұруың керек та, сырқат белгісін алып тұр болды. бірақ енді оны қай уақытта бітіресің? ал көрдің ба, ол сен оған қарамайтын уақытта табысу мүмкін, тағы қамшылауы мүмкін да. өйткені сен бәрі анау жүрген жұмысында былғанасың ғой мінекей. сондықтан ол сенің жасың келген, сонда бұның бәрі неден тұр? ол оңай емес. ол қазір бұрынғы ұмытыңдар алдың кезінде бата берді ғой, оның бәрі оны жұрттың тағдыры да ойыншық емес қазір. ана алған әр деректің сұрауы бар, ол кетпенің бас сияқты, дұрыс алып бермесе маңдайыңа тиеді, ертең құдайдың алдында жауап. соны ағыл 7600 ақ құсыңқа сол бөрге жалғанғаннан кейін соның бәрін жауап беремін деді. а мен сендердің жауап беруің керек, сендер өздеріңе арып жүріңдер, міне өздеріңді мен сендердің ертең барып ол неге барып оны жауап беруім керек. мына айтылды орындамадың ба өзің? қазір енді кім мынау майра отыр да осында келгенде сұрадым қанша рет оқыдың деп, бір жарым рет дейді да құранды. сөйтіп отырып айтады мен қасиетті қашан меңгеремін. айналайын сен 5 рет 10 рет оқымайсың, құран түсінбейсің, қасиет жоқ қазір мінекей айналып келгенде. ақыл керек әуелінен. енді сұрашы нәсіне қанша уақыт келдің? енді сен дұрыс қазір ең осы алматыдағы қазіргі осы жанаргүлден кейінгі сен бір бозып тұрғаның қарлығаш жарайды, оны байымен әйтеуір арпалысып отыр. сен алардан сен соны үміт күтіп жүрген сен, мен де сырттан бақылап жүрмін сенің. қанша уақыт болды мәсін келгеніңе? майра мәсін келгені қанша? ау міне көрдің ба, құлдарда құлдарда қанша болды? бір жыл болған жоқ, алты ай ма? алты ай. енді сол бар болғаны сол енді алты жеті ай міне. алты жеті айда сен сонда сенің аяғың тазарып болады дейсің ба, көрдің ба? біз үш төрт жыл келгеннен кейін аяғымыз шіли бастады. міне сөйте сөйте ана жылмайсы бері аяғымыз шірді, аяғымыз су болып ақты. біздің кәдімгі менің мәсінге білмеген осы ата жолына келгеннен бастап басталды, сонымен келе жатырмыз ғой. сендер бірақ біздің меңгергенімізді
біздің 5-6 жүз жүргендерімді сендер бас аяғын бір жарты жылда меңгерейін деп жатсыңдар. Міне ол да құдайдың нығметі емес па? Егер бізге берген сынақты саған беріп қойса не істер едің? Керек жоқ деп тастап кетесің бұны. Ол өйтіп айтқан жоқ, ол саты осылай болады. Бұл да қазір сендерге жаңағы осынау Алла тағала соны жинеді. Мысалы Гүлвайрус 4 жыл жүре ма келіп жүрді Гүлвайрус сияқты келіншек. 4 жыл бала күтіп жүрді да. Қазір 4 жыл баймен екеуі жүре алмайды. Соны бұларға тездіріп бана несін, иманын жоғалтып болмасын тездіріп бала беру керек соларға. Ертең бала туғаннан кейін қазір сайрап отыр. Сосын қояды баланың қызымен. Сол сияқты ертең ана немере пайда болған кезде немере болады, басқа болады. Сол кезде тағы да айтасың, бағын айтасың да бірінші. Аға қойшы мен мына жандармын сияқты. Ана балам өйтіп еді, мен немеремін деп. Міне соған келеді әйелдердің сол қойымды. Оған келеді міндетті түрде. Мен бірінші әйелім айттым, сен не мен бала шағамды ажыратасың ба деді. Ақыры соны мен таяқ болып тиіп жатыр кеттім бұл. Сондықтан ол қазір бұл неге қазір бұның бәрі сендер бірден бәрін меңгеріп кете алмайсыңдар. Сонда бір жерде бір ақ нәрсе бар. Бұл жерде мына сынықтан басқан жұғат дейді. Сендер қазір бір-бірің жақсы көрмесеңдер, сенде бір жақсы қасиеттер бар. Міне жоқсы болатын. Сол сияқты ана жанаргүл деп дақсы кет. Қарлығаштар басқасы тұр. Осы жерде тұрған мына Гүлфайрустың өзіне ақылмаса да, бұнда да бір нәрсе. Осыны мына орта осына бірлік деген осы бір-біріңге жақсы сыйластық туысқандай көріп айқылы әңгімелесіп сұхбаттасып бір-бірің көңіл, соның бір-бірің жұқсы болады болды міне. Ана Айнұрған көршіге жұқсын деп та, бір қалып не келген шығар енді олар бастан қиындық сынақ келе жатқан шығар. Көрсетті, көршінің қақсы ет апарып берші мен осы иманмен көмек берер деп, ақырғана кемпір әкеп лақтырып кетті. Мен де сендер жаңағы төмендеттіңдер деген. Пайғамбарымыз кезінде мынандай болғанда, біреуге айттым ғой, сен садақа бер дедім да. Сен намазға келатқан кезде садақа. Сосын қараңғыда ол кезде қараңғыда шығады да, бұл алдына кесілгеннен кейін соған садақа берді да, мына садақам деп. Ертең не істейді? Бәрі шу айтамын, ой бана пәленше деген ұраға садақа берді. Қап мен садақамды Алла тағала қабыл алмады деп. Содан кейін екінші шыққанда тағы біреуге садақа берген кездескен. Сөйтсе бәрі шу айтамын, не? Пәленше деген байға садақа беріп, өзінде жетеді соған садақа деп. Енді ана алжа қалған ғой. Сосын тағы жиналыпты, үшінші күні әйтеуір кедей тауып берген екенді сұрап алып. Соған бұл мәнісі не деп пайғамбарымыз сұраған ғой. Мен садақамызды қабыл. Сонда пайғамбарымыз айтқан екен, сен ана ұрыға садақа бердің, ол мүмкін сенің садақаң арқылы ұрлығын қойып иманға келетін шығар. Алла солай жасап тұрған шығар. Мен кісіге болып тұр. Сен ана байға садақа бердің, ол саған қарап ертең ол садақа беруші болады деген міне. Мына сондықтан міне көрдің ба, бұл садақаның бір бірінен ол қуат қойынасады. Тіптен ана автобустар қазір оны ажыратып тұрады да, берген тиынның өзіменен бір бірімізге біз ана жұғат, сыныптан басқан бәрі жұғат деген қазақ. Бұрынғы біз соны жоқсы болу үшін не істеген, бүкіл 300-ден шақырып анда санда сөйтіп ана араласқан ғой. Ас берген, өлең айтқан, көп беріп барғанда сөйтіп араласқан бір. Көрдің ба, сонда қана қасиет жұғады ғой, қуат айналды. Қазақ осындай отыр, үннен сөйтіп отырған. Енді қазір ондай мұқтаждық жоқ. Біз қазір бүкіл осы 300 бүкіл Қазақстан бір-бірімізбен анау Атырау мен Семей бәрін қатысып тұра аламыз ба? Сөз арқылы міне. Сұхбаттасу керек, сөйлесу керек, әңгімелесу керек. Міне ордаға келгенше ордада қолды қып, орданың бәрі Құран лақтырып тұрып қолдан алып. Сол мына кінімінің қазіргі мына Машиевтің адамдарымен бүкіл әлде сондай. Бірақ осылардың бәрі ертең сол лағнетін арқалады ғой. Мысалы сендердің келіп жатқан осы лағнеттеріңді енді Алла тағала соларға береді да. Міне сондықтан не істеу керек? Сен ана өзіңнің жас кезіңнен күнәңді сен арылтып бола алмайсың. Оны бірақ осындай келіп бір бірімен қатынасып тек әруақтың осындай несін тыңдап соған құмар болсаң болды. Сен ана күнәңді лағнетіңді дайын. Біз қазақта көп та атау жолын боқтап жүргендер көп. Бұрынғы кәдімгі ана милициялар осылардың бәрі кеше қудалаған садақ, қостардың бәрі өздеріне өздері таңбаланып болғанды. Енді бұлар таңбаланып болды. Енді мына біз тезірек тазаратын болсақ, біздің бүкіл лағнетіміз осының өткен жаман ештердің бәрін соларға ауыстырады. Міне бір бірімізге. Сосын олар амал жоқ қыспақ түскеннен кейін еңгертеп келеді талай. Енді онда да көнбейтіндер болса, о дүниеге кетеді. Сөйтіп сөйтіп біз тазарамыз. Енді осы біз тазарып болдық па, осы бар біздегі жаман осындай бәрі оны тазарып шығып болмайды. Осының бәріне ауады да, иә өзбекке ауады, иә қырғызға ауады, иә болмаса ана Пәкістан, Сирияға қарай ауады. Оларда осындай пайда болады міне.
Осылай бұл 7 жылық деген ауат, бұл қанша уақыт ауат. Біз саны тазарып болған кезде, бүкіл біздің жаман қылық нәсілдеріміз, мұна отырған кігенденің ертің өлгеннен кейін талайлары біреу арап болып, біреу сояқты ойынады. Қазақ өгізде қой үстіне боз тұрған жаман болып, со жақтағы іші қазақ, сұрты негір, іші қазақ, сұрты француз, іші қазақ, сұрты орыстар, бәрі қазақ болысылы өтінді әлемге. Сөйтіп әлемге таратамыз біз қазір. Біз орысша шайын деп отырмыз әлемге. Ол кім шасам, осы жалаңаштарды жібереміз. Бірақ олар енді қазақтық тегі бар ғой. Соларды Алла тағала әлемге шаш жібереді. Қайттан сосын бүкіл бәрі қазаққа құмар болады. Қазақтың өлеңін тыңдайтын болады. Міне көрсін. Осылай қылып бір тартыныш күшін Алла тағала реттеп алды. Сондықтан біреулерге сендерді қарғатып, сендер жамандатып, әдей түртіп жүріп те мен бұрын сөйтетін едім да. Әдей сол. Жамандай берсін, күліңдер қайта. Біреу сендер өсіп десе, күліңдер соған. Ау жақсы болды мен жамашылымды. Сол десең, соны істеткізбейді. Гүлфайрус тығылатты жұрттан кәнігізгізбейді бала. Болмайды деп. Көп сондайды да. Сол шайтандық қой. Араласпау, қашу, кісігейт дейді оны. Осының бәрі шайтандық. Қайта өзіңдер айт, өзіңдер жұрттың жаңа шайтанын түр, сосын саған сиыған жек көрсін, сөйтіп алсын сені. Жамандасаң, Гүлфайрус деген сөйтті бүйтті деп. Солай қылу керек. Кеше де мінекей Айнұрға сондай қылыпты міне. Барлы көршіге апарып берді етті, кемпір қалыпты алып, оны Айнұр күні боқтағанда жар болды. Әкелікті өзіне қайтып алып берді, іштемесі кеткен жоқ, жақсы болды, бірақ бұл аманатты орындады. Міне осылай болыпты. Қайтып келген малдың қадірі бар дейді, бәрі айт. Ол тіптен жақсы болды, өз орын тапты болды. Болмаса Гүлфайрусқа беріп жіберемін ғой деп отырамын оны. Оған дейін біреуі кетіп қалды. Ол кетіп қалды. Енді келесіде осындай болса бір-бірін ауысып отырады. Қазір енді тұрмын олар құрбандық сойылып жатыр. Онда алматыдағы құрбандық сойылып жатыр. Қазір мысалы 10 шақты 15-20 адам осылай бір айналымыз айналып тұрады да, соны бір-бірін таратып отырамыз міне. Кеген ойда қасқандарға. Таратып отырмын, тек шамасын алып қалып, орнына құран қорады. Сонда қарап отырсаң, енді 5-6 айдан кейін қарасаң, сен өзің сойылған құрбандығыңды өзің жеп отырасың да. Сөйтеді. Солай бұрын біз 3 ай түрде де өзіміздің тіл шыққан жоқ та. Қарап отырсаң, бәрі сойып отыр, тіптен соғым, ет алу дегенді қойдық та. Өйткені бір күні кім келіп, Раушан келіп, екінші күні Бағдат келіп, біз апта сайын соны тіптен бас жеуден қашатын тұғын біздің ағайындарымыз. Айтпаш, басқа шақырмыз бізді деп. Осындай жағдай, бұл да сонда бекет қой. Алатаған сөйтіп, оны жаңағы әруақтарға беріп жатқан жоқ, әруақтарға тек құранымыз ғана керек болады. Айналып дегенде бүкіл осы берекет өзіміздің айрамызда айналып тұр. Садақамен көгеріп көк дейтін қазақта дәлелденді, бірақ сон алтыда қайта-қайта шығып-шығып халықтың бәрін теріс қайтып қойды. Түс дегенді ұмыттырып тіптен. Енді осылар өздерінің енді жазасын тартады. Біз көбеюіміз керек. Оған кешегі сол қарекетті шығарған дұрыс болды мынау жан тән дегенді. Соның осыны көрсетті қазақ халқындағы мына алдында жүрген, жұртқа ақыл айтып жүргендер, сол жанның тәннен өздері хабар жоқ екен. Дәлдеп берді ана Бейсенбек Құран. Егер де Бейсенбек Құранбек ұлы болмай, ол ешқашанда жетесі толық ашылмайды жанмен. Міне Құдайым міне. Не істейсің Құдайға? Опталып тастаймын деді ме? Махаббат жоқ енді. Өйткені нәсіл үзілді ғой. Орыстан біз ешқашанда үзіле алмаймыз. Себебі неге? Абай атамыз орыстан үзілу үшін біз Абай атамызды орыстан бөліктеуіміз керек. Егер де Абай атамыз біз орыстан бөле алмасақ, біз ешқашанда орыстан бөлінеміз. Себебі қазір Абайда Лермонтов та тұр, Крилов та тұр, Бунин да тұр. Абай сол бүкіл орыстың еңбектерін алып, соны қазір санмен кірісіп қойды біздің дінімізге кіріп кетті оның бәрі. Баяғы бектердің кезінде үйретті ғой, шегіртке мен қоңырсыққа қалай жаздай жүріп шырылдап ән салып қайтып келдім. Осының бәрі жан ғылымы ғой, жан деген сол ғой мінекей. Ертегіде тұр ғой. Қазір осы сол орыстың ертегімізбен біз енді мектепті оқыдық, соның бәрін меңгердік, енді келіп алып тастадым, бізге осы керек жоқ дейді. Өздерінің аттарының бәрін кәдімгі бөліп болдым. Вот болды енді үзе алмайды. Үзу үшін біз Абайдың өлеңін алып тастауымыз керек. Лермонтовты, Крыловты бәрін. Олар алынбады ма? Тұр мінекей. Біз Менделеевті менсінбеміз, химияны оқымауымыз керек. Орыстан қашу үшін. Сен химияны оқыдың ба? Менделеевтің әруағы тұрады. Ол міндет. Сен физиканы оқыдың ба? Ол міндетті түрде ол Ломоносов бар бәрі. Сен мына космоспен айналасың ба? Әлемде космоста бәрі алынғанда орыс бірінші орын тұр. Сол тұрған анау сахар бар бәрі соларға сен жалғанып тұрасың. Анау бүкіл деген павлыққа жалғанып тұрасың. Бәрі сол арқылы деп жатырмын. Міне
біздің қазақтың ақымақтығы сол, біз дейді орыстан бөлек біз ұлт боламыз дейді. Қытайда ондай ғұламалар жоқ Қытай. Қытай тұтынушы. Кімде бар, кім біледі қазір? Қытайда осындай сосы жаңа алғашқан ғұлама бар деген бол. Жоқ қой. Қытайдың бәрі өндіруші, бұлар тұтынушы. Қытайда жоқ. Бұның бәрі мына орыста тұр, немісте тұр, французда тұр, біздің мына Еуропа халықтарында. Бүкіл негізгі ғылымның көзін ашқандар. Америкада да аз. Америка елінде онда көп болатын болса, Америка баяғыда әлемге өзі мақтанады да, Америкада жоқ қазір. Американ қандай болса, осы бүкіл мысалы қоғамға деген өзгерістердің ғылымдар. Жоқ. Физикада қазір орыс кімді де тұр, бұл Еуропа халықтары тұр. Химияда да Еуропа халықтары тұр. Математиканың да кіртуінде тұр. Бүкіл жан ғылымының кілті қазақта тұр. Немістерде бар ғылымдар. Я немістерде көп қоғамдар. Қазір енді біздің қазір сөз неше белгіден пайда болады десең, екі белгіден пайда болады дейді да. Мен соған кезінде сынадым. Бүкіл философияны, психологияны дұрыс емес деп. Сөз деген 8-13 белгіден пайда болады. Ол әлемде жоқ. Сөздің қайдан пайда болуын білмейсің болсаңдар, жанды да, рухты да қателесесіңдер.